Маңғыстау облысында әкімдік ғимараттарының атаулары жазылған маңдайшалар жаппайлатын қарпіне ауыстырылып жатыр. Мұнайлы өңір елбасының қазақ тілі әліппен кириллицадан латын графикасына көшу туралы жарлығын осылайша нақты іске асыруға кірісіп кетті. Бүгін облысы әкімдіктен бастап өңірдегі бүкіл қала, ауда мен ауылдағы әкімдік ғимараттарына жаңа әліппе бойынша жазылған тақтайшалар ілінді. Бұл бастама аймақтағы барлық мемлекеттік мекемеде жалғасатын болады. Естеріңізге сала кетсек, өткен аптада мемлекет басшысы қазақ әліппен латын қарпіне көшу туралы жарлыққа қол қойған болатын. Бекітілген нұсқа төл дыбыстарды апостроф тәсілімен таңбалауға негізделген. Қазақ әліппесі 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен латын графикасына көшу жүзеге асырылатын болады. Бірақ енді алдағы уақытты күтпей-ақ Маңғыстау облысының әкімдігі атаулар жазылған маңдайшаларды латын графикасында латын таңбаларымен жазып іліп бастадық. Бұл әрине көпшіліктің, жұртшылықтың көздері үйреніп, жылдамырақ үйреніп кетуге, жаңа әліппемен жұмыс жасап кетуге ықпалын тигізеді.